Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Елімізде қауіпсіздік шаралары күшейтілді. 19 наурыздан бастап Алматы, Нұр-Сұлтан шаһарлары карантинге жабылады. Кіріп шығу қозғалыстары тоқтатылады. Тұрғындар үшін тез өсіп келе жатқан қауіп бізді жылдам шешім қабылдауға мәжбүр етуде. Төтенше жағдайға байланысты жеке кәсіпкерлікпен шағын және орта бизнес төлемдері 15 маусымға шегерілді. Ірі сауда кешендері мен жалдамалы нысан жауаптылары бір жылға дейін мүлік салығынан босатылады. Халық пен шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің қаржылық жай күйінің нашарлауына жол бермеу жөнінде қосымша шаралар қабылдау қажет. Жұқпалы вирус емделеді. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі халықты дүрлікпеуге шақырды. Емделетін бүкіл бізде күшіміздер бар. Барлық санитарлық жұмыстар қазір қабылданып жатыр. Наурыздың 19-ы түнгі сағат 12:00-ден бастап Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласына карантин режимі енгізіледі. Қос мегаполиске кіріп шығу тоқтатылады. Елордадағы коронавирустық ахуал жайлы Әзиза Ғазезқызы баяндайды. Денсаулық сақтау министрлігінің бүгін таңертең елордадағы коронавирусты жұқтырғандардың саны 14-ке жетті деген ақпараты қала тұрғындарын қорқытып тастады. Қазір ол науқастармен байланысқан адамдардың тізімі жасалуда. Бұл туралы Нұр-Сұлтан қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисықова айтты. Оның айтуынша 14 адамның 5-і қаладағы инфекциялық блоктың стационарында жатқан, қалған 9 адамда бүгін ауруханаға жатқызылды. 14 адамның барлығы бір рейспен келген жоқ. 5 адам қаладағы инфекциялық блоктың стационарында жатқан. Қалған 9 адам эпидемиологиялық жағдайы қолайсыз елдерден келген жолаушыларды тексеру барысында табылды. Оның ішінде 4 адам бас санитарлық дәрігердің қаулысы бойынша эпидемиологиялық жағдайы қолайсыз деп танылған Италия мен Оңтүстік Кореядан келген. Олармен байланыста болған адамдарда анықталып жатыр. Ал түстен кейін елордадағы COVID вирусын жұқтырғандардың саны 17-ке жетті. Әзірге елімізде вирус жұқтырған азаматтар тек 2 қалада анықталып отыр. Сондықтан Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында COVID-19 таралуының күрделі жағдайын ескере отырып, сондай-ақ Қазақстанның басқа қалаларына коронавирустың таралуының алдын алу мақсатында Асқар Мамин төрағалық ететін мемлекеттік комиссия Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында карантин режимін енгізді. Автовокзалдарда қалааралық автобустардың қозғалысына тыйым салынды. Елорда аумағына кіріп шығатын жерлерде шектеу қойылады. Сонымен барлық осы кіріп шығатын жерлерде көлік түрлері үшін коронавирустық инфекцияға күдікті адамдар немесе жұқтырған адамдарды анықтау үшін қосымша пунктлер орнатылады. Карантинмен коменданттық сағатты шатастырмауға шақырамыз. Енді қаладағы кіріс-шығыстың барлығы қатаң қадағаланатын болады. Коронавирустың жиілеп кетуіне байланысты Нұр-Сұлтан емханаларындағы жоспарлы қабылдаулар кейінге шегерілді. Медициналық құралдар, дәрі-дәрмек жеткілікті. Қазір елордадағы дәрігерлер 4 кезекпен жұмыс істеуде. Сондықтан Нұр-Сұлтанға өңірлерден дәрігерлер шақыртылып жатыр. Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігі елге енгізілген төтенше жағдай бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу мен республикалық физика-математика мектебіне назар зияткерлік мектебіне қабылдау үшін өткізілетін емтихан уақытын маусым айына шегерді. Әзірге елордадағы ахуал осындай. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр-Сұлтан. Бейсенбіден бастап елдегі бас қала Нұр-Сұлтан мен Алматыда көлік қозғалысына шектеу қойылды. Мегаполистердегі автобустардың саны қысқартылып, түнгі уақытта тоқтатылады. Вирусты жұқтырғандар мен күдіктілер оқшауланғандарға емдеу мекемелерінің үздіксіз жұмысы қамтамасыз етіледі. Азаматтар мен автокөлік құралдарын Алматыға кіріп шығуын шектеу үшін Алматыға кіреберістерде 27 блок бекеті орнатылды. Блок бекеттерінде полиция патрульдік полкінің, қорғаныс министрлігінің, ұлттық гвардия бөлімшелерінің күштері жұмылдырылады. Тұрғындар үшін тез өсіп келе жатқан қауіп бізді жылдам шешім қабылдауға мәжбүр етуде. Мегаполисте өзін-өзі оқшаулау және үй карантині механизмдері арқылы эпидемияға қарсы ауқымды іс-шараларды жүргізу. Көшелерді, тротуарларды жуу және дезинфекциялау арқылы жұқтыру органдарын бұғаттау. Қоғамдық орындарда, тұрғын үйлерде санитарлық эпидемиологиялық дезинфекцияны күшейту және іргелес аумақтарды санитарлық тазалау.
Сондай-ақ республика бойынша жолаушылардың темір жол көлігімен жүруіне шектеу енгізілді. Қазақстан аумағы арқылы транзитпен өтетін халықаралық және қалааралық пойыздар бағытына байланысты қозғалысы жұмысын уақытша тоқтатады. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 33-ке жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирустағы 6 адамнан анықталды. Алматы қаласында 4 науқас, Нұр-Султан қаласында 2 адам тіркелді. Жалпы қауіпті ауруға шалдыққандардың 15-і Алматы, 18-і Елордада тіркеліп отыр. Еліміздегі бақ қызметкерлері әлем және республикамыз бойынша коронавирус жайында халыққа барлық ақпаратты жеткізуде. Барлық телеарналарда арнайы шығарылымдар шығарып жатыр. Осы ретте жетсу телеарнасыда бүгін арнайы бағдарламасы шықты. Бұл күніне екі рет тікелей эфирге шығады. Уақыты 12:00 мен 16:00-де. Жүргізушісі Желгезет жобасының авторы Айбек Құттыбек. Сала мамандарымен сұхбаттасу форматындағы тележобаның алғашқы санына бүгін облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтер сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Қайрат Баймұхамедов келді. Ол өңірдегі ахуалды айтып берді. Ақпарынша облыста тәж вирусын жұқтырған жағдай тіркелген жоқ, дегенмен денсаулық сақтау мамандары күшейтілген режимде жұмыс деп жатыр. Сақтық шараларын негізге ала отырып. Айта кетейік, тікелей эфир кезінде тұрғындар қоңырау шалып, көкейтесті сауалдарын қоюға мүмкіндіктері бар. Коронавирус инфекциясы тіркелген жоқ, бірақ Алматы облысы қолайсыз аймақта тұр. Бір жағымыздан Қытай шекарасы болса, бір жағынан тығыз мегаполис Алматы қаласымен қарым-қатынастамыз. Енді келген ұшақтар, пойыздар және қолайсыз мемлекеттен келген, егер біздің тұрғындар, бізге келген қонақтар болса, оның бәрі оқшауландырып жатыр. Бүгінгі күні 139 кісі оқшауландырылды. Оның бәрінен зертханалық анализ алынды. Қазақстанда жыл сайын шамамен 400 мың сәби міндетті вакцинадан өтеді. Бірақ көптеген атана елде жарияланған карантинге алаңдаушылық білдіріп, бұл процедурадан бас тартуда. Сонымен мұндай жағдайда міндетті екпеден бас тарту қаншалықты дұрыс? Сюжеттен көрейік. Дина Қалдыбек екі баланың анасы. Ол мұндай сақтық шаралар жүріп жатқанда, балаларға екпе егу науқанын сәл кейінге шегере тұру керек. Себебі мұндай індет кезінде бала денсаулығы мен өмірі қазір барлығынан қымбат дейді. Сондықтан ол баласын адам көп жүретін аймақтан тасада ұстағанды жөн көреді. Минуту, когда вся страна, да, вот режим ЧП перешла. Біріншіден мен ана болғандықтан өз баламның денсаулығын ойлаймын. Елде төтенше жағдай жарияланып, президент ойын сауық және көптеген сауда орталықтарын уақытша жабуға бұйрық берді. Енді біз осындай кезде қалай кішкентай сәбимен ауруханаға барамыз. Мен екпе егуге қарсы емеспін. Үлкен ұлым барлық екпе түрін алған. Бірақ дәл қазіргі жағдайда екпе егуді шегере тұру керек. Індеттің ауыздықталған кезеңінде барлық міндетті екпелерді алу қажет секілді. Жалпы Қазақстанда гепатит, полиомиелит, туберкулез, дифтерия, сіреспе және басқа инфекцияларға қарсы 20-ға жуық вакцинация егіледі. Мамандардың айтуынша Талдықорған қалалық балалар ауруханасында сейсенбі және бейсенбі күндері міндетті екпе егу қалыпты режимде жүріп жатыр. Ата-аналарға алаңдайтын ештеңе жоқ дейді. Баламды осы эпидемияға қарамастан неге прививка алып келдім? Себебі баламды ауырғанын қаламаймын. Осы уақытылы прививканы алып тұрғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Сегодня идет прививочный день. Бүгін вакцинация күні, әдеттегідей жұмыс жасап жатырмыз. Біз иммундау жұмысын тоқтатпаймыз. Себебі біздің екпе егуіміз кішкентай балаларымыздың денсаулығын сақтауға бағытталған. Иммунопрофилактика бұл өмірдің мәні. Екпеден бас тартып жатқандар әзірге жоқ. Барлығы уақытылы вакцинациядан өтіп жатыр. Я, ата-аналар міндетті вакцинадан қашпайды, дегенмен қазір балаларға екпе егуді доғара тұрып, COVID-19 індетінің басылуын күту керек дегендер де жоқ емес. Сонымен міндетті екпенің уақытын кейінге шегеруге бола ма? Екпе егу науқаны шегерілмейді. Себебі ешқандай тыйым салынған жоқ. Бала сау болса, оған жасау керек солай, прививкалар, екпелер. Ал бала суық тиіп науқастанса, уақытша шегеріледі. Сауыққаннан кейін екпе егу қайтадан жасалынады.
Сондая қазір балалар медициналық мекемесіндегі дәрігерлерге түсетін жүктеме артты. Мұнда күн сайын орта есеппен 40-тан астам шақырды өтсет. Ақ халаттылар сырқаттанып қалған балалармен байланыс орнатпау үшін арнайы науқастың үйіне барады. Рахат Рахмжанов, Надир Хамзин, Жетсу арнасы, Талдықорған. Төтінші жағдайға байланысты кәсіпорындарда қысқартулар жүргізілуі мүмкін. Бірақ мұндай дерек Алматы облысында тіркелмеген. Яғни еңбек нарығында ешқандай өзгерістер жоқ. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мамандары мәлімдеді. Олардың ақпарынша өңірдегі жағдай тұрақты. Жыл басынан бері облыста 103 адам жұмыстан қысқартылған. Бүгінде оның 24-ті қайта тұрақты жұмыспен қамтылыпты. Биыл 46 мың тұрғынды мемлекеттік және әлеуметтік бағдарламалар негізінде екі қолға бір күрек табу жоспарланған. Осы мақсатта қосымша қаражатта бөлініп жатыр. Мекеме өкілдері қазір тиісті іс-шаралар жүргізіліп жатқанын айтады. Сонымен қатар, олар алдағы уақытта кәсіпкерлер кадрларын қысқартатын болса, заң бойынша бір ай бұрын жұмыспен қамту орталығына алдын ала ескертуді талап етіп жатыр. Айта кетейік, қазір елімізде халықты жұмыспен қамту мақсатында арнайы жоба әзірленіп жатыр. Үкімет тарапынан барлық жағдай жасалып жатыр. Жұмыссыз адамдарды жұмыспен қамтуға байланысты. Қазіргі кезде үкіметтен қосымша қаржы бөлінуді жоспарлаған біздің облысқа 2 миллиардтай ақша бөлінеді деп отырмыз. Еңбек бағдарламасына осы сонымен бірге біздің министрлікте жұмыспен қамту картасы жаңадан әзірленіп жатыр. Елде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ойын-сауық орындары тамақтану пункттері, мейрамханалар өз жұмысын тоқтатқаны белгілі. Осыған байланысты бүгін Талдықорған қалалық әкімшілік қызметкерлері рейд жасады. Бизнес саласы өкілдеріне кеше енгізілген шектеулер туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ірі сауда нысандары, соның ішінде азық-түлік базарлары мен аумағы 2000 шаршы метрден асатын ойын сауда орталықтары таңғы сағат 10-нан кешкі 6-ға дейін жұмыс істейді. Басқа базарлар түскі 11 мен кешкі 5 аралығында. Көпшілікке қалалық кәсіпкерлік бөлімі мен облыстық индустриялық инновациялық даму басқармасы, сонымен қатар тауарлармен көрсететін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздік бақылау департаменті бұл қаулының орындалмауы әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке әкеп соқтыратынын жеткізді. Қалада 1062 сауда орындары бар. Тағыда 419 мейрамхана, кафе, жаңағы столовыйлар бар. Сауда орталықтарының ішіндегі ойын сауық нысандар барлығы жабылады. Содан кейін балалар ойнайтын жерлер оның бәрі жабылады. Коронавирустың таралуына жол бермеуге бағытталған шектеулер қатаң. Облыстағы барлық нысанда санитарлық және дезинфекция шаралары күшейтілді. Кинотеатрлар, театрлар, көрмелер қызметін тоқтатып, спорттық, мәдени бұқаралық шараларды өткізуге тыйым салынған. Сауда орталықтарынан бөлек тамақтану орындары кешкі сағат 10-ға дейін жұмыс істейді. Келушілер санына да шектеу қойылды. Яғни залда бір уақытта 50 адам болмауы тиіс. Жарлықтар күшіне енді. Ал кейбірі қауіпсіздік үшін өз мекемелерін мүлдем жауып тастады. Продезинфицировать. Полностью весь ресторан. Барлық мерекелік шараларды тоқтаттық. Клиенттерден алған алдын ала төлемді барлығына қайтарып бердік. Мейрамхананың барлық қызметкерлерін босаттық. Қазір жұмыс істемейміз. Қазір дезинфекция шараларын жүргізіп жатырмыз. Барлық шаралар тұрғындардың қауіпсіздігі үшін жасалуда. Олардың сақталуы қатаң бақылауда болады дейді мамандар. Әмина Құдайберген, Еламан Райымбеков, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. COVID-19 вирусқа байланысты жалған ақпарат таратқандар заңмен жазаланады. Бұл жайлы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халық алдында жасаған мәлімдемесінде айтты. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 274-ші бабына сай жалған ақпарат таратушыларға 5000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салынады немесе 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады делінген. Сонымен қатар жалған ақпарат таратушылар түзету немесе қоғамдық қызметке таратылатын болады. Осыған байланысты Алматы облыстық тәртіп сақшылары азаматтардан жалған мәліметтер таратпауды сұрайды. Сондай-ақ тәртіп сақшылары әлеуметтік желілерге жалған ақпарат салушыларды іздестіруді бастап кеткендерін айтады.
За оказание сопротивления или отказ от медицинского обследования. Медициналық тексеруден бас тартқан азаматтар Қазақстан Республикасының заңына сәйкес жауапкершілікке тартылады. 304-305 бабы бойынша 2 жылға бас бостандығынан айырылу қарастырылған. Ал азаматтардың жалған ақпарат таратқан үшін әкімшілік жауапкершілігі бар. Елімізде жеке кәсіпкерлік пен шағын орта бизнес төлемдері 15 маусымға шегерілді. Төтенше жағдайға байланысты отандық кәсіпкерлерге жеңілдіктер, қолдау шаралары қарастырылған. Еңбек нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз етуге бағытталған өзгерістер бүгін үкімет отырысында талқыланды. Күн сайын доллар бағам өсіп, құны шарықтап барады. Қазіргі жағдайда үкімет алдында тұрған үлкен міндет еңбек нарығында тұрақтылықты сақтап қалу. Ол үшін ел билігі дағдарысқа қарсы жедел шаралар топтамасын бекітті. Бастама 7 бағыттан тұрады. Алғашқысы қол жетімді қаржыландыру. Кепілдіктер беру, салықтық ынталандыру мен бизнестегі көп тексерісті қысқарту. Бизнестің жол картасы 2025 пен қарапайым заттар экономикасы бағдарламаларын қаржыландыру 1 триллион теңгеге дейін ұлғаяды. Қаражат алдымен отандық тауар өндірушілерге беріледі. Осылайша шетелден келетін азық-түліктерге азда болса тәуелділік азайтылып, еліміздегі қауіпсіздікті қамтамасыз етуге жұмсалмақ. Ағымдағы кезеңде орта бизнесті тексерулердің санын төмендету ұсынылады. Қазіргі уақытта микро және шағын бизнесті тексеруге мораторий қолданылатынын атап өткен жөн. Микро және шағын бизнес үшін 85%-ке дейін кепілдік берумен кредит сомасын 360 миллион теңгеге дейін артыру ұсынылады. Тағы бір маңызды бағыт кәсіпкерліктің құлдырап кетпеуі. Қазіргі жағдайда шағын, орта және ірі бизнес кәсіпорындарына дағдарысқа қарсы қолдау жасалады. Ең алдымен қолданыстағы жұмыс орындарын сақтап қалу, істі іркіліксіз жүргізу мен азаматтардың іскерлік белсенділіктерін арттыру көзделіп отыр. Үкімет осы орайда олардың салық мәселесін де қарастырған. Елдегі ірі сауда кешендері, кинотеатр, театрлар, басқа да жалдамалы нысан жауаптылары бір жылға дейін мүлік салығынан босатылады. 1.90-ға дейін айыппұл есептелмейді. Несие төлеу тәртібінде де жеңілдік бар. 90 күннен кешіктірілсе, қосымша қаржы төлемейді. 12 айдың ішінде мерзімі өтіп кеткен қарыздың 50% өтелсе, несие тарихы да бұзылмайды. Халық пен шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің қаржылық жай күйінің нашарлауына жол бермеу жөнінде қосымша шаралар қабылдау қажет. Агенттік Қазақстан қаржыгерлерінің қауымдастығымен, екінші деңгейдегі банктермен және кредит нарығының басқа да субъектілерімен бірлесіп шараларды пысықтап қолданатын болады. Еңбек нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін үкімет жұмыспен қамтудың жаңа жол картасын әзірлеп жатыр. Өңірлерде инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру 120 мың жұмыс орнын құру көзделген. Жалпы бұл мақсатқа 300 миллиард теңге бөлініпті. Тағы бір айта кетерлігі, елімізде сәуірдің аяғына дейін келіп кету, шекарасқан сапарлар тоқтатылды. 13 мың шетелдік турист келмейтін болды. Үкіметтік жиында көктемгі егіс науқанына дайындық пысықталды. Жетісулықтар биыл егістік алқабын 4900 гектар алқапқа ұлғайтыпты. Облыста көктемгі дала жұмыстары 10 наурыздан басталды. Ауыл шаруашылығы дақылдары 966 мың гектар жерге себілді. Бүгінгі күні 6-4 мың гектар жер жыртылып, 3-4 мың гектар алқапқа дақылдар егілді. Көзделген 19 мың тонна кепілді дизель отынның облыстың мұнай базарларына базаларына 2-3 мың тонна жеткізілді. Қазір өңірде жауапты науқанға дайындық қызу. Дала жұмыстарына 33 800 бірлік ауыл шаруашылық техникасы жұмылдырылған. Қажетті отын қоры да жеткілікті. Жалпы облыстағы егіс науқаны 25 мамырда аяқталады. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қазақстан Республикасының бас санитары Жандарбек Бекшиннің жаңа қаулысы күшіненді. Бүгінен бастап Қазақстанның коронавирус таралуының алдын алу мақсатында қосымша бірнеше мемлекеттермен санитариялық режим күшейтіледі. Құжатқа сәйкес бір санатқа Франция, Иран, Италия, Испания және Германия мемлекеттерінен оралғандар міндетті түрде карантинге орналастырылады. Ал бір санатқа Қытай, Корея Республикасы, бүкіл Шенген аймағындағы мемлекеттерінен келген азаматтар міндетті түрде үй карантиніне жатқызылады. Бұрын бір және бір санаттағы елдерден келген шетелдік азаматтарға елге кіруге тыйым салынған болады. Қабылданған шешім бойынша бірінші А және бірінші Б мемлекеттерден шетел азаматтарға Қазақстанға кіру
тиім салынған. Бұл тек қана қазақстандық елге оралатын азаматтарға жаңа тәртіптер. Сонымен қатар екінші категория бойынша Филиппины, Катар, Индия, Араб әмірліктері, Ұлыбритания, Әзербайжан, Таиланд және Америка Құрама Штаттарға біздің елге оралған азаматтарға барлық медициналық мониторинга алатын болады. Бұл жұмыс ары қарай жүргізілуде. Сонымен қатар, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі жұртты дүрлікпеуге шақырды. Жұқпалы вирус емделетін айтып, халықты сабырға шақырады. Бұл емделетін инфекция, емделетін диагноз қоятын, емделетін бүкіл бізде күшіміздер бар. Барлық санитарлық жұмыстар қазір қабылданып жатыр. Қажетті сұрақтар бойынша біздің арнайы колл-центр арқылы 1406 номер арқылы және біздің әлеуметтік жүйелердегі интернеттегі сайттар бойынша ақпарат алуға болады. Әлемді әуре сарсанға салған тәж тажалды бүгінгі күні 186707 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 80386-сы сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 7471 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 14000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 140-тан аса елде тіркелген. Негізгі ошақ аспан асты елі. Италия, Иран, Испания мен Францияда да өршіп тұр. Қытайдың Гонконг аймағында коронавирусқа қарсы дәрі сыналып жатыр. Тәжбелік препарат мемлекеттік ауруханада клиникалық тексерістен өткізілуде. Оның атауы ремдесивир. Дәріні алғашында ебола дертіне қарсы күресу үшін америкалықтар ойлап тапқан. Алайда безгекті емдеуде ешқандай тиімділігі болмайды. Бірақ бұл дәрі кейін атипті пневмониясында бірнеше ауруды емдеуге көмектескен. Енді ремдесивир аспан асты елінде тәж вирусына қарсы қолдануға болуы болмауы жайы анықталып, сынақтан өткізіліп жатыр. Нәтижелері сәуірдің соңында белгілі болады. Айта кетейік, Қытай елінде дерті жұқтырғандар саны 81 мыңға жетті. Оның ішінде 3226-сы көз жұмған, 69 мыңға жуығы жазылып, үйлеріне қайтарылған. Ал соңғы статистикаға сүйенсек, бүгін елде жаңадан 21 адам ауруды жұқтырған. Сонымен қатар шет мемлекеттен келген 143 адамнан коронавирус анықталды. Әлемдегі бұл жағдайға франциялық әтір шығаратын зауыт иелері де бейжай қарамай қолды зарарсыздандыруға арналған құралдар шығара бастады. Кристиан Диор, Луи Витон сынды әлемдік брендпен танымал компания иесі Бернард Арно тәж вирусымен күресте мемлекетке көмек көрсету туралы шешім қабылдады. Ол өзінің үш зауытында өндірілген құралдарды ауруханаларға тегін таратпақ. Алғашқы аптада компания 12 тонна өнім шығармақ. Өндіріс елде коронавирус дерті аяқталғанша жалғаса беретінін жеткізді Арно. Түркияда кіші қажылықтан қайтқан 10 мыңнан астам адам карантинге жатқызылды. Бұл туралы елдегі жергілікті билік мәлімдеді. Айтуларынша, Сауда Арабиясына барып келген азаматтар Анкара, Конья аймақтарындағы мемлекеттік жатақханаларына жатқызылған. Сонымен қатар тағы да бір мәлімет. Ал көрші Өзбекстан мемлекетінде бүгінде дертті жұқтырғандар саны 10 адамға жетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Оқыс оқиға Талдықорғанда кешкі 18:56 шамасында тосын жағдай тіркелді. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті өкілдерінің айтуынша жарылыс Жетісу шағын ауданындағы 6 үйден шыққан. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Десек те алдын ала болжам бойынша көпқабатты тұрғын үй газ есептеуіш қондырғысын орнатылып жатқан жұмысшы екі адам жарақаттанған. Орталық газдың жаңағы счетчигінің ауыстыру жұмыстары атқарылып жатқан кезде газдың шығуы және оның газдың лап етуі орын алды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінен шамамен 30 адам және 7 бірлік техника жұмылдырылды.
Талдықорғанда жас футболшылар Қапшағайда өткен республикалық турнирдің бас жүлдесін еленді. Бұл жарысқа 18 команда қатысқан. Жерлестеріміз өз тобында қарсыластарының барлығын жеңіп жартылай финалда алматылық ұжымнан да басып түсті. Ал шешуші сында Павлодар облысының Ақсуын 2-0 есебімен ұтты. Бұл нәтиже футбол мамандары үшін күтпеген жайт болды. Талдықорғандық өрендер барлық кездесуінде бәсекелестер қақпасына 9 доп салған, біреуін ғана өздеріне жіберіп алған екен. Айта кетейік, теңбіл доп додасы білікті жаттықтырушы Владимир Бачеваров еске алуға арналды. Ол Қазақстан футболының дамуына өзіндік үлес қосқан маманның бірі болған. Кіші кірім жарыстарға ойнаған, бірақ мындай 9-9 ойнағанды бірінші рет шығып тұр. Тренерлер бәрі таңғалып, бізді шақыра береміз дейді. Любой жарыстарға, республикалық, международный болсын, халықаралық жарыстарға шақыра береміз. Мен футболға қатысқаныма 2 жыл болды. Мен осы мен үлкен жарысты біз бірінші орын алдық. Болашақта мен Роналдо сияқты футболист болғым келеді. Грек-рим күресінен Жетісу өңірінің жасөспірімдер құрамасы ел чемпионатында жақсы нәтижеге қол жеткізді. Қазақстан біріншілігі Түркістан облысындағы Шардара қаласында өтті. Онда жерлестеріміз 10 салмақ дәрежесі бойынша өнер көрсетіп, 1 алтын, 2 күміш және 2 қола медальді жеңіп алды. Осылайша балуандарымыз командалық есепте Түркістан мен Ақтөбе ұжымынан кейін 3-ші сатыға жайғасты. Енді жетісулық атлеттер жаз айларында ұйымдастырылатын Азия және әлем чемпионатында ел намысын қорғамақ. Дегенмен дүние жүзіне тараған қатерлі індеттің салдарынан биылға жоспарланған бірқатар шара өзгерген. Эстонияда халықаралық турнир және екі оқу-жаттығу жиыны шегерілді. Вирусқа қарсы осындай екі айлық планымыз өзгерді. Алла бір жақсы өтіп атсақ, мамыр айында оқу-жаттығу жиыны бастаймыз. Және де Дәулет Тұлхан әлемге әйгілі балуанымыз, Қазақтың батыры Дәулет Тұрлыханның турниріне дайындық үстінде жүреміз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.